Елімізде коронавирустан қайтыс болғандардың 90% қант диабетімен семіздікпен ауыратындар. Бүгінде аталған диагнозбен 700 мыңға жоқ адам күресуде. Ал Түркістанда дәл осы дертті алдын алуға арналған халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Орталық ауруханада медицина ғылымдарының докторы Орал Оспанов көрнекі лапароскопиялық операция жүргізді. Конференцияда Әзербайжан, Өзбекстан, Ресей мен Литва елінің хирургтарда онлайн режимде тәжірибе алмасты. Қант диабетімен патологиялық семіздік көптеген дерттің асқынуы мен адам өліміне алып келетін қауіпті дерт. Оның алдын алу медицинадағы өзекті мәселелердің бірі болып саналады. Сондықтан түркістандық дәрігерлер халықаралық ғылыми конференцияда тәжірибе алмасуға кірісті. Түркістан қалалық орталық ауруханасында 22 жастағы артық салмақпен ауыратын науқасқа лапароскопиялық ота жасалды. Қазір науқас 70 келі болса, енді отадан кейін салмақ тастап, денсаулығы жақсара түседі, дейді мамандар. Я думаю, что будет конференция очень интересная, полезная, и все это направлено на то, чтобы улучшить ситуацию вот с хирургической, лечением хирургической проблемы, с возможностью одномоментного вот выполнения операции, как я сказал, по нескольким проблемам, чтобы не делать несколько операций, а сразу за одно. Это называется симультанная методика, симультанный подход, потому что мы делаем через прокол, не разрезая пациента. А это позволяет, мы утром сделали, после обеда пациент должен вставать, ходить, через 2-3 дня должен выписан. И вот эта технология, они как раз позволяют вот это вот обеспечивает вот эту вот быструю выписку, меньшую травматизацию пациентов. Меньшая травматизация – это меньше осложнений. Ғылыми конференция барысында Ақтау, Жезқазған мен Шымкент қаласынан келген тағы 3 науқасқа ота жасалды. Түркістан облысының дәрігерлері шетелдік ғалымдардың дәрісін тыңдап, күрделі отаның тиімді әдістерін меңгерді. Айта кетейік, мұндай операциялар бұған дейін еліміздің ірі қалаларында ғана жүзеге асқан. Енді аталған дерттердің алдын алуда түркістандық дәрігерлер де күрделі отаны жер ауруханада жасауға дайын. Бұдан былай енді біздің дәрігерлерде машықтанып, тәжірибеден өтіп, бұндай оталар түрін осы Түркістан қаласында да жүргізе алатын мүмкіншілікке ие болып отыр. Қазіргі таңда енді пандемия және карантин жағдайларында болғандықтан бұл оталардың барлығы онлайн трансляцияда Қазақстанның кез келген түкпір-түкпіріне дейін жеткізе алады. Ол үшін біз хабарлама беріп қойғанбыз. 10 күн бір аптаның бұрын хабарлама беріп, қазір Қазақстан бойынша барлық хирургтар қоғамы, бариатриялық хирургтар осы оталарды көріп, тамашалауына мүмкіншіліктер бар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, әлемде 422 миллион адам диабетпен зардап шегеді. Ал өлім-жітім себептерінің арасында 7-ші орынға ие. Сондықтан аталған дерттің алдын алу медицинадағы өзекті мәселе болып саналады. Арайлым Апсағат, Жомарт Бегімбет, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.